Саламатсыздар ма, құрметті әділқазылар! Менің есімім Қуанышбек Бақытгүл. Мен Қостанай облысы Федоров ауданы Успенов жалпы білім беретін мектебінің 9 сынып оқушысымын. Мұқағали Мақатаев, Фаризаға. Фариза, Фариза қыз, Фариза жан. Бұл өмірде ақындардың бәрі жалғыз. Шыдай-шыдай бір күні жалығармыз, біріміз сен, біріміз арылармыз. Біздерді ойлайтын жан болса егер, шаң басқан архивтерден табылармыз. Сен мені білесің бе, білесің бе, жаралмаған жан екем күресуге. Жылап дағы өтірік күлесің де, жүресің де қоярсың, жүресің де. Бірі келіп кеудемнен бір итеріп, тастайтындай бір мені күресінге. Сен мені білесің бе, білесің бе? Рахмет.